Ақмола облысының Атпасар қаласында әрқайсы 45 пәтерлі 11 үйдің құрылысы басталды. Жаңа баспана биыл су тасқынынан зардап шеккен тұрғындарға үлестіріледі. Қазір құрылыс алаңында үйлердің іргетасын қалауға дайындық жүріп жатыр. Атпасарда көктемгі су тасқыннан кейін 400-ден астам отбасы баспаналарынан айырылған болатын. Олардың 3-ден 1-і қазір жергілікті әкімдік ұсынған жалдамалы пәтерлерде тұрып жатыр. Ал қалғандары туыстарының үйін паналап жүр. Айта кетейік, ауданда апаттан кейінгі жағдайды қалыпқа келтіру үшін әзірге облыстық бюджеттен 513 миллион теңге қаржы бөлінген. Қалған қажетті қаражат алдағы уақытта ел қазынасынан сұралады. Мы планируем сдачу первых 6. Біз бұл үйлердің алғашқы 6-уын осы жылдың соңына қарай тапсырамыз. Ал қалғандары жоспар бойынша келесі жылдың мамыр айында аяқталады. Құрылысты кестеге және келісімшартқа сай сапалы жүргізуге тырысамыз.